1991-ші бітірдім. Дене тәрбиесі оқытушысы. Ата аналғаннан кейін бітір, сол мектеп. Жұмыс жасаймын сол. Ешқандай үзіліссіз 40 күндік декретте отырдым, ары қарай жалғастыра бердім. Футбол. Бірінші шұғылдану керек деп бірден ауыр заттан басталмау керек. Жайлап бірінші қолын, басын қозғап, содан кейін аяғын қозғап, уже ары қарай жеңіл жаттығулармен бастап, ары қарай өзіне икемді спортты алуына болады. Ерекше ешқандай құпиям жоқ, өйткені ол сұлу болу үшін жан-жағың бәрі жақсы болса, жұмысың жақсы болса, өзіңе ұнаса, өзіңе жұмысқа сұлу болып келесің. Жасап жатқан шараларына жақсы қараймын, бірақ олар өзінің ішіндегі тек қана өз ұйымдағы балдармен жұмыс жасайды. Мен ойлаймын, сол барлық жаңағы студенттердің бәрін қамтып жасаса деген ойымда да, бір күні басқа топтармен, топ емес бөлімдермен мысалы, бір күні басқа отделениемен мысалы бөлімдермен жасаса, өте жақсы болады деп ойлаймын. Ол жұмысы бұрынғы жылдарға қарағанда өте биылғы жылдары жақсы деп есептеймін. Колледжге алғашқы келген жылдарым спорт площадкамыз ол кезде темір не болды, темір болды бәрі. Сол кезде жаңағы мен бір баланы студентті жүгіртіп атырған кезде, жүгіріп атырғанда алдында тұрған брусияға басын соғып алды. Ой, сол кездегі өзімнің және тобым болды. Тора 14-04 деген группа болды. Сол басын соғып алып, сол баланың басын қанағанда мен қолаям дірілдегенім әлі ойымнан кетпейді. Өте қиын да бір қызық деп айта алмаймын, қиын кездер болды да, бірақ енді үйіне барып ол баланың неткеннен кейін ол бала шамалыдан кейін ондай сотрясение не алмаған, жеңіл неткен, бірақ мен өте қатты қорықтым. Сондай жағдай болды өзімнің ойымда. Үйде енді әйел адамбыз, әйел адам болғаннан кейін кәдімгідей өзімізді тамағымызды пісіреміз, қонағымызды қабылдаймыз, келінбіз, әжеміз, жұбайымын. Сол сағат өткенде мен күреске шыққаныма бала таң қалып қалды. Сосын мен күрестім кезінде, бейттім дегенде уже балалардың ойы, адам маған дегенде көзқарасы уже өзгереді уже. Уже ойы өзгереді. Мен күрестім кезінде, мен самбомен күрестім десем, балалар күледі. Содан кейін мен бір ана күрестің өзінің әдісті айтамын ғой, үйреткеннен кейін балалар уже басқаша уже қабылдайды да, уже балалардың амандасуы, одан кейін мен өзіңмен қарауы, жылы қарауы уже өзгешелеу. Енді кеше бір күні онлайн сабақ қойған кезде сабақ өткізіп жатырмын мен. Бірінші курстың бір баласы ертең күні келді онлайн сабақ өткеннен, бүткіл үйдің бәрін жаттығу жасап жатыр. Сосын кухнясына сыймай қалды да, әр жағында залына барып отжимание жасап келді. Мен подход-подходпен жасап тұрып, отжим жасап келді. Содан кейін айтады, апай онлайнның әр жағын айтып тұр. Апай, маған онлайн болса да маған жаттығу жасауым керек дейді. Неге десің, ар жақта ағаларым айтып жатыр, сізді оқыған екен, ол апай мықты деп айтты. Ағаларым ұйықтап жатыр, сіздің дауысыңызды тыңдап жатыр дейді.